Президент Нурсултан Назарбаев жолдаулары әркезді де халыққамына арналады. Бұл жолда елбасы өз бақытынан таймады. Келесі жылы ең төменгі жалақы деңгейі 28 мың теңгеден 48 мың, яғни 1,5 есеге артады. Осылайша түрлі салаларда кәсіпорындардағы 1 миллион 300 мың адамның айлығы өспек. Бұған мемлекеттен 96 миллиард теңге қарастырылған. Бизнесте өз қолдауын таппақ. Экономикадағы көлеңкелі айналымды 40% қысқартуды тапсырған мемлекет басшысы негізгі салығы дұрыс төленген шағын және орта бизнестегілердің өсімімен айыппұлдарын алып тастауды бұйырып, салық амнистиясын жариялады. Содан соң экспорт мәселесі талқыланды. Үкімет өңдеу секторындағы экспорттаушыларға қолдау көрсетуге баса мән беру қажет. Біздің сауда саясатымызда селқостық болмауға тиіс. Сонымен бірге халық тұтынатын тауарлардың ауқымды номенклатурасын игеріп, қарапайым заттар экономикасын дамыту үшін кәсіпорындарымызға көмектесу қажет. Бұл экспорттық әлеуетімізді жүзеге асыру тұрғысынан ғана емес, сондай-ақ ішкі нарықты отандық тауарлармен толтыру үшін де маңызды. Үкіметке өңдеу өнеркәсібі мен шикізаттық емес экспортты қолдау мақсатымен алдағы 3 жылда қосымша 500 миллиард теңге бөлуді тапсырамын. Жолдауда агроөнеркәсіп әлеуетін арттыру, инновациялық қадамдарға ден қою мен қаржы секторын жіті қадағалау тапсырылды. Ұлттық банк пен үкімет инфляцияға да бас көз болуы керектігі ерекше айтылды. Тағы бір мәселе тұрмыс сапасы, халықтың өмір сүру деңгейін арттыру. 5 жылда білім, ғылым, денсаулық сақтау салаларына барлық көздерден жұмсалатын қаражатты ішкі жалпы өнімнің 10%-ына дейін жеткізу міндеттелді. Сонымен қатар ұлт денсаулығын қалыпта ұстау үшін әкімдіктер 100 сауықтыру мен дене шынықтыру орындарын салуы тиіс. Енді сапасыз денсаулық пен өмірге қауіп төндіретін тауарлар мен көрсетілген қызметтерден қорғайтын тұтас сала қолға алынады. Ол үшін 2019 жылы тауарлар мен қызмет сапасы әрі қауіпсіздігін бақылау комитеті құрылады. Білім саласына келсек, келесі жылы мұғалімдер жүктемесін азайтып, жөнсіз тексерістер мен міндеттен тыс функциялардан арашалайтын педагог мәртебесі туралы заң қабылдануы тиіс. Ал дәрігерлерге қатысты тағы бір жаңалық бар. Алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсететін қызметкерлерді ынталандыру үшін 2019 жылдан бастап ауруларда учаскелік медицина қызметкерлерінің жалақысын кезең-кезеңмен 20%-ға көбейтуді тапсырамын. Осы мақсаттарға келесі жылы 5 миллиард теңге бөлінеді. Келесі жылы барлық емханалар мен ауруханалары медициналық құжаттарды қағазсыз цифрлық нұсқада жүргізуге көшуге тиіс. Ал баспана мәселесі бөлек әңгіме болды. Нұрсұлтан Назарбаев әкімдерге жергілікті бюджеттен 7-20-25 бағдарламасын үй алғысы келетіндерге алғашқы жарнаны төлеуге субсидиямен көмек беруін нақты меңзеді. Халықтың әлеуметтік тұрғыдан әлсіз топтар үшін ірі қалаларда жалдамалы тұрғын үй құрылысын ұлғайту қажет. Бұл ретте дәрігер, ұстаздар мен полицейлер де шетте қалмауы тиіс. Шаралар 250 мыңнан астам отбасы үшін тұрғын үй жағдайын жақсартуға мүмкіндік береді. Айтпақшы, үкіметке елбасы президент әкімшілігімен бірлесіп ішкі істер органдарын жаңғырту жөніндегі жол картасын қабылдауды тапсырды. Құжат бойынша ішкі істер министрлігінің штаттық санын оңтайландырып, полиция өзіне тиесілі емес функциялардан арылады. Ең бастысы, халықпен жұмыс істеудің жаңа заманауи форматтары енгізіледі. Полиция должна құзырлы орындар тек жазалаушы ретінде емес, азаматтарға көмек беретін қызмет ретінде қалыптасуы тиіс. Президент айтқан полицейлердің жол картасы да өте маңызды. Оның жүйеленуіне бірнеше жыл кететіні анық. Өйткені бұл мемлекеттегі ең үлкен ведомство. 160 мың қызметкері бар жүйені қайта қарау, реттеу оңай болмағанымен керекті бастама деп ойлаймын. Президент үкіметке ішкі нарық үшін жалпы халықтық тауардың өндірілуін тапсырды. Бұл өте керек дүние. Әрбір қалада тігін фабрикалары мен азық-түлік өндіретін шағын және орта бизнес өкілдері бар. Оларды халық қолдау арқылы азаматтардың өмір сапасы артады. Екінші, өте маңызды жағы, отандық өндірушілерді қолдаумен біз оларға әлемдік нарыққа өтумен үйренуге қолғабыс етеміз. Болашақта отандық шенеуніктер ел қалаған мемлекеттік аппаратқа айналуы үшін барлығына дайын болу керек. Қағазбастылықтан құтылып, келесі жылы мемлекеттік қызметтердің 80%, ал 2020 жылы кемінде 90% электрондық баламаға ауыстырылады. Жемқорлықпен де күрес тоқтамайды, деді президент. Соңғы 20 жыл ішіндегі елімізге 300 миллиард ақш көлемінде тікелей шетел инвестициясы тартылған. Ал бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы қолданылу мерзімі 2025 жылға дейін ұзартылды. Бұған жыл сайын кемінде қосымша 30 миллиард теңге бөлінеді. Бағдарлама алдағы 3 жыл ішінде 22 мың жаңа жұмыс орнын ашуға, 224 миллиард теңге салық түсіруге және 3 триллион теңгенің өнімін өндіруге мүмкіндік береді деп жоспарланған. Ал келесі жылды президент жастар жылы деп атауға ұсынды. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, президент телерадио кешенінің қолдауымен Алматы арнасы Астанадан.